қазақтың 21 ханы мен 22 биі және 57 батыры жерленген түркі әлемінің бесігі түркістандағы қожа ахмет яссауи кесенесі мұнда абылай ханның заманындағы қазақ жұртынан шыққан қозғанбекше мерген батырдың да сүйегі бар жаугершілік заманда мергендігімен көзге түскен батырды артында қалған ұрпақтары еске алып құран бағыштап тұрады еліміздің әр аймағынан жиналған буын атқарған істерін үлгі етіп азаматтық қасиеттері туралы сыр шертті ата жолын қастерлеп үлгі тұтқандар еліміздің әр аймақ жиналған павлодар облысы баянауыл ауданынан ақмола алматы облыстарынан да ел ерлері бар қозған бекшемерген батырдың ұрпақтары көп шоғырланған аймақ ол өзі мекенеткен баянауыл маңында ұрпақтары бірінші рухани шақарға бет бұрып құран бағыштады кейін ас беріп ескі естеліктерді еске алды жас буынға, атадан әкеге әкеден балаға ауызша жеткен батыр бабасының ерлігі мен өсиет әңгімелерін айтып үлгетті.